Бұл ревьюді жалғастырамыз. Алдағы уақытта Айдар Қолов үшінші мәрте үйленсе, таң қалмаңыз, өйткені соңғы кездері Дәурен мен Ақботаның шаңырағында тоқал тақырыбы жиі талқыға түсіп жүр. Бір қызығы отағасына ұсыныс тастаған Ақботаның өзі екен. Айдар Қоловтың алғашқы отбасында бір ұлы мен қос қызы өсіп келеді. Екінші шаңырағында Ибрахим есімді ізбасары бар. Әзірге төрт перзенттің әкесі алдағы уақытта Ақботаның енді алты баланы дүниеге әкелгенін қалайды. Алайда отағасының ұсынысына Сейтмағамбеттің өз алып қосары бар. Менде төртеу, енді тағы бір алтау ұзы. Ол үшінші әйел алып керек ау. Үшінші әйел? Точно? Маған как раз үй жинайтын, тамақ пісіретін, киім үтіктейтін, бала қарайтын адам керек. Я не заставлял, өз айтты. Ақботадай мұндай шешімге келуге кез келген бикештің батылы жете бермесі анық. Сүйіктісін ешкіммен бөліспеуге бекінген сылқымдардың бірі Зарина Омарова. Отағасын екінші әйел алу мәселесі мазаласа, әншінің берер жауабы мынадай болмақ. О, жоқ. Мүлдем дұрыс қарамайым әрине. Егер де сен екінші әйел болып барсаң, қандай гарантия бар ертеңгі күні жаңағы сені де сөйтіп тастап кетпес деп жаңағы. Оның бәрі өмір, оның бәрі мүмкіндік. Сол себепті мен мүлдем қарсымын оған. Тоқал тақырыбы талқыға түссе, Бақаева да тонын ала қашады. Бірақ үш бірдей атұстардың анасы сезімді жоғары бағалайды екен. Жолдасы өзге жанды екінші жар қылуға ниет білдірсе, ғашықтардың бақытына қарсы тұра алмайтынын айтады. Егер сондай жағдай болып жатса, жарайды, бақытты бола ғой. Тек мен онда сіздердің бақыттарыңызға кедергі болмайын деп қана кетіп қалам деп ойлаймын негізі.